Мына ұялының картасы сызылып жатыр. Барлық үйлер көз алдымызда, сол үйлерді қарап отырып, көшені қарап отырып, сол жерде мәдениет, сауда, анау байланыс бөлімі деген балықты жинайтын, өңдейтін, жан жаққа жіберетін орындар, осының бәрі мінекей үлкен оқиға. Көз алдымызға талай жайттар да келеді. Балалық, жастық шақ, балалық көзбен қарағандағы кейбір іс-әрекеттер. Кейін жігіт ағасы болдық. 60-тан асып бара жатырмыз. Енді оларға басқаша көзқараспен қарап деген сияқты болып жатыр ғой. Әңгіменің бәрін үйіп, тыңдап, бәрін көз алдымызға келтіріп, талай жайттарды, өткен күндерді, шақтарды еске алып, мынау анамызға да оқып беріп отырмыз, көрсетіп отырмыз, тыңдатып отырмыз. Ұялыға не жетеді? Әркімнің туған жері Мысыр шаһары дейді ғой. Мысыр шаһары дейді. Бірақ ұялы ерекше деп өз басым ойлаймын. Бәрі ыстық қой адамдардың. Атамның асы деймін ғой. Себебі мен теңізде өстім, теңіздің жағасында. Сол сияқты екінші күріш, оны да атамның асы деймін ғой. Біз енді анау жеңілдердің жалпы жері анау өркендеу екен ғой, Қызыл ауданындағы. Кейін теңіз жағасына барған болуымыз керек. Сол теңізді сағынғандықтан, туған жерді сағынғандықтан атамның асы деп қоямын. Әне жиын тойларға барған кезде балықтар тұрады жаңағы тойларда дейді, дастарханда. Жемейді, басын жемейді кейбіреулер. Ана әкел басты деймін. Басты қалай суды жаруды, қай жерден бастап бастың бәрін іріктеп қоямын ғой. Сүйегі көбейіп кетеді алдымда. Қасымда келіншегім ұялады да, мынау ұят болды. Неше сол балықтың басын жемейді, ешқайсысы жей алмайды ғой, жемейді емес. Майының тәттілігін қайтармасын. Еламан сүйек деген бар, еламан, еліне сәлем айта бар. Еламан сүйек кетіпті дейді ғой жаңағы келгенде. Сүйек кетіп қайтыс болады екен ғой бір жас келіншек. Сол сыр бойынан барған болу керек, теңіздің жағасында сондай деген аңыз бар ғой. Сонда тамағына тікен кеттің ғой, балық жеп отқанда. Сол кездері білу керек, балықтың сүйегін санайды екен ғой, көрдің ба? Балықтың сүйегін санап ашып қарайды да, ох депті ғой, еламан сүйек кетіпті, еліне сәлем айта беріңдер депті ғой. Көрдің ба, ондай да аңыз әңгімелер көп біздің жерде. Мәдениет қатты дамыған еді, ұялыда мәдениет өте. Енді бәрі қарап отырсаң еміс есімізде ғой, судың тасуы, анау біздің биікте тұрды, қасында аурухана тұрды. Ортада жаңағы аманаттардың үйі бар, оның жанында жаңағы нелер, ұзын салынған клуб, пошта, сол жерде мына беті кітапхана, мына беті жаңағы не, бильярд ойнайтын зал. Сонда бильярд деген сол уақытта ағаларымыз ойнап жатады, біз баламыз сол кезде кішкентай қарап жүреміз, киноға ерте барамыз, кітапханаға кіреміз, бүлдірді апай қарсы алып бәрін реттестіреді, жазып басталады, соған кіреміз. Сол мәдениет жоқ қой әлі кейбір жерлерде. Жаңа қанша жыл, 40-50 жыл болған мәдениет әлі жоқ. Әлі келмепті кейбір ауылдарға. Сонда қатты дамыған екен ғой. Московское обеспечение деген еститін едік біз. Сол кездер ұялы қамқорлық оларға берілген. Анау мұздарды бөлшектеп мұзғалаға тарту. Азанда мәре-сәре болып, таң атпай, ерте сағат 4-5 кезінде кәдімгі мотордың дауысы шығып, жаңағы ауаға аттанып отырды. Әкелеріміз дегенде сол ауылдағы үлкен кісілер ғой енді. Балықшы қауым. Содан сағат 10-ның кезінде ме, 11-дің кезінде, 10-ның кеші шығар енді. Ау қарап қайтып келеді. Сол кезде алдынан күтіп тұрып, балақшаға жаңа қайыққа қарық мініп, ауды жазып, ауға түскен балықтарды. Ол кездер сол балық мініп келеді ғой бірден. Келіп мына жазып, балықты ажыратып, сол плоттың үстіне дейміз ғой, плот дейміз ғой, тәшке салып бірден ана не өткізеді барып жаңағы. Балықтың салмағын өлшейтін жаңа кіртір, ырзақ аға болу керек енді. Сөйтіп өлшеп арман қарай тапсырады. Сөйтіп оларға есеп жасады ғой, айлықты салай алатын болу керек. Біздер талай мектепте оқып жүргенде ана балықты, кәпшені балықтар ғой майда, соны жәшікке салдық талай. Жәшікке салуға жұмысқа шақыратын еді бізді. Кейбір жерде мақта тергізеді ғой енді жаңағы, күрішке барады кейбір жерде. Әр жердің ерекшелігіне байланысты алма дереді деген сияқты, темекі фабрикасына барады деген сияқты, жаңағы плантациясына барады деген сияқты. Бізде ол жерде балықты жаңағы неге саламыз жаңағы, жәшікке салып шегелеп соны балдар, жаңағы оқушылар мектепті. Сонда көрдіңдер ме, бәрі қызық сол кездер. Шағалалардың шарқырып жүргені, ол жерде ой, анау сүңгірлер, тұма, оның құсы қандай, балығы қандай тулаған. Су келеді, вина дейміз ау деймін, сол ана үлкен баржы. Ішінде және суды, тұщы су, соны инағашпенен тасиды қыз келіншектер. Сосын қыз кейбір кездері жазды күндері мұзғаладан мұз тасиды қаппенен. Қандай жұмыстар сол, ауыр жұмыстар. Қазір бәрі оңай ғой.
Осының бәрін көрдік біздер. Осының бәрін көріп өстік. Бәрін біліп өстік. Бәрі көз алдымызда.